Ну зря она. 13 этаж был у меня. Угу. Ну, черт, 2 дня опоздал, представляете? Сейчас я вам все расскажу. Да, вот этот конь поставили. Я же сказал же, где там это делать. Сейчас она деген өлеңін 4 қатар мен айтуым керек екен. Так и не спел. Жандос приезжал. Что фильм у меня на работе. Зато честно. Честно, трудом. Ничего, шахар, нормально. Только ты держишь, а потом оденешь. Одеть надо рекламу. Вот и брюки, а в одной стороне лампаса нету, с одной стороны есть. Такого. Хуйгамыз ғой. Кішкентай кезінің өзінің тура өзі інісіне ұқсап кетті ғой. Не, такого нет, по-моему, маленький. Когда я вот. А если в Алма-Ате, где фоткался я с Калжаном? Да, можно. Сейчас. Я у Байки говорю, и у меня как не скромно. Смех голос взять желательно к вам тварь, не? А самой фестиваль есть? Вот в Алма-Ате, вот в этот... Ну, вот у нас, на... это хорошо, вот это... В студии вот это... Все приходит? Все? Да. Угу. Нурлан, сені ең алдымен біз өзіміздің журналистеріміздің атынан нау шығармашылық жеңісіңмен шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінгі бізге берген сұхбатыңда шын көңіліңмен ой бөліссең. Сол жеңіске жету расында да оңай болмайды. Әрбір өнер адамына. Ал сен сол жеңіске қалай жеттің? Кішкене ой бөлісе. Но өмір қиынсықсыз болмайды дейді ғой. Но қиыншылықтан көп нау спонсор жағынан қатты қиналып, 2 күн кешігіп барып, жеңіске де сөйтіп жетеді екен адам деген, 2 күн кешігіп барып, прям айтатын өлеңдеріміздің біразын жасқанады деген өлеңді 4 қатарын айтуым керек екен. Оғанда үлгермедім. Тал отырғызуға үлгердім әйтеуір. Не керек, жеребевкі болып, 14 номерді алып. Барып, репетиция істеп әйтеуір. Барлық қиыншылықтан өтіп, оңтүстіктің намысын жерге тастамай әйтеуір, намысты бермей. Жалға, ең 8 жылда бірінші рет беріліп тұрған приздің егесі болдым. Тарихан Назарбаеваның өзі. Маған орыстарда айтады ғой, для творческого самобытности. Диплом беріп, сондай. Жеңіспен оралдым не керек, мен үшін бұл асқан бақыт негізі. Осы бүгінгі мұны қуанышыңды ары қарай жалғастырам, яғни бұдан да биік шың бармаған деп айталасың ба? Демеушілер болса, ары қарай жалғастыруға болады. Ма біздің оңтүстік Қазақстаннан бұдан кейін жұлдыздар шықпайды ау деп ойлаймын мен. Бұдан кейін жұлдыздар шықпағанда көптеген ел ағалары бар, әлемдегі. Қазір өнер дегенді бізде қатты тастап жіберді ғой. Негізі қазақта айтады ғой, тал өтпесе орман болмайды дейді. Мысалы, ал осында конкурстар болмаса жұлдыздар болмайды дейді. Біздің Пономарев айтпақшы, Азия даусындағы. Сол себепті мен конкурсқа кетерін алдында дайындықсыз кеттім. Қатты қиналып, мынау спонсор іздедім. Барлығы алдамшылып, алдап, ешқайсынан ешнәрсе таба алмағандықтан өзіміз барып әйтеуір жаман жақсылы осындай жеңіске жетіп қайттық қой. Не керек. Бірақ өкпелейтін жерлерде болды, қуанатын жерлерде болды. Көбінесе осы оңтүстіктің ағайындарына өкпеледім. Шымкенттің намысын қорғауға барғаннан кейін, осы облыстың атынан жалғыз өзім беткеннен кейін ешқандай да көмек болмағанына жүдә қапа болдым мен. Сөзім шыны керек. Айтпасаң ондайды айтпауға болмайды деп ойлаймын. Бірақ болашақта осының бәрін қолға алса. Нұрлан, ал ол жаққа жас қанат енді несіне, жас орындаушылар фестиваліне басқа жерлерден, басқа облыстардан барған, мысалға жас жұлдыздар ғой енді, олардың өнеріне өзің ырза болдың ба жоқ, өзің ойың қандай басқа өзіңнің қарсыластарың деп айтайық соларға? Барлығы қарсылас емес, жолдасып кетті.
бірақ барлығының өнеріне ырзамын. Михайлова деген керемет әнші. Нұрлан Албан маған ұнаған. Қарағандыдан келген дуэт ұнады. Өте ұнады. Бірақ енді барлық қиыншылыққа қарамай, ол жаққа барып та жылай берсең, мынау жоқ, мынау жоқ десең де сенбейді. Өйткені біз оңтүстіктен келдік. Оңтүстіктер үйтіп ояққа барған емес деген мен бірінші адам екенмін да сөйтіп барған. Не керек? Бияқты уәде беруге өте құмар болып кетті. Кіна ел ағаларына, көптеген ел ағаларына ренжідім. Бірақ онда да оларды кім, не үшін деп айтуға болмайды. Бірақ енді қазір іш нәрсе жоқ, қол қусырып отыруға болмайды. Алға қарай әрекет жасап отырық. Мен ойланам, болашақта бір осындай бір облыстық әкіммен ақылдасып, сұхбаттасып бір как-то айтады ғой, бір фонд ашылса. Қанша облыста организация көп, қанша акционер ошта көп, кішкентайда болса бір қол ұшын бөліп, кішкентайдан бір жинап, бір осы оңтүстіктің жұлдыздарына бір осындай бір хор ашса, бір болашағы бар адамды көріп тұрса, былай осыдан бір бәле шығады, осы талантты ау десе, соған неге көмектеспеске? Мысалы мен өзім ойлаймын, қазір адам өзі шаршай деген, қазір жүгіре жүгіре. Мен құда қаласа осы 14 майда Алия деген Сейдолла Байтереевтің конкурсына жолдама алдым, қонақ ретінде ән айтуға. Осы Кентау қаласында болады. Алдымда көп деген конкурстар күтіп тұр. Қазақстан әндері деген Азия дауысының ішіндегі конкурсқа жолдама алдым. Болашақта қайтетінімді енді білмеймін. Мысалы адам деген заманның өзі де қиын ғой қазір. Қиындыққа қарамай әйтеуір бір бәлеп талпынып шығамыз ба деп отыр. Жаңа өз сөзіңде айттың, олар қарсылас емес, жолдас болып кетті деп. Ал сол барған жолдастарыңның жағдайы өте жақсы мекен, сонда сенімен салыстырғанда? Жақсы ғой. Мен ойлаймын. Барлығында да демеуші бар ғой сонда? Барлығында демеуші. Демеуші болмаса келмейді ғой олар. Алыс жолдан. Мысалы, демеуші жоқ. Уральскінің баласы емес, мен болдым ғой. Мен енді қазір енді айтады ғой, ешкімге сенудің қажеті жоқ деп. Өзіміз әйтеуір бір бәле қып талпын. Сол оңтүстіктің намысын қорғаған күйі әрі қарай қорғаймыз енді. Енді көптеген приложениелер түсіп жатыр, мен шынымды айтсам. Көптеген мынау қалай сақ болып ақыл беріп жатыр жұрттар. Алматыға кел, көмектесеміз. Мысалы Дариға апайдың өзі маған рұқсат берді қазір. Бір жылдың көлемінде не істесең де болады. Мысалы хабарға барып мынау айтады ғой, бейне таспаға түсіріп оны телевизордан көрсету, және оның бәрі эфирде ақша тұрады, соның бәрін тегін шыға аласың, тегін істеуге болады дейді. Мысалы бұл приздің алудың өзі маған оңай түскен жоқ, сондықтан да ұнағандықтан мынау киім жағынан да қатты ұнадым мен оған. Қыз жібек фирмасына көп көп рахмет, мынау Жұмази апайға. Соның арқасында бір шетінен сол да көп көмектесті. Адамның қазір киіміне қарап сыйлайды ғой көбісі. Оңтүстіктен барып жаман барған жоқпын. Бір жаман жері сол енді. Жолға ақша болмай, жататын орын болмай қатты қиналдық. Қиындықсыз ешнәрсе болмайды дейді ғой. Болашақта енді бұндай болмаса екен дейміз. Бәріне көмектесіп осы облысымыз әншілерді бағалап көптеген жұлдыздар шығып жатыр ғой. Әлі де шығуы мүмкін, бірақ дәл өсті уәде беріп істемейтін болса ары қарай жұлдыздар болмайды ау деп ойлаймын. Қазіргі заманда қиын. Нұрлан, өкпеңмен ел ағаларына деген өкпеңмен біраз жерге барып қапсың. Енді рас, ондай қиындықты жеңе білген, мысалға оның барлығы мына сенің жеңісіңмен ұмтылып та кеткен шығар. Өзің жеңіске жеткенде ол өкпенің барлығы. Дегенмен мысалға алдағы уақытта өзіңді республикалық деңгейде көптеген жарыстарға шақырып жатса, оған тек қана барамын деп алға ұмтыласың ғой? Ұмтыламын. Ұмтылғанда қалай айтсам болады, жағдай болса ұмтылыс көп. Көп жерге шақырып жатыр, бірақ қаражат жағы бізде қатты қинайды ғой әншілерді. Әншілер ән айтуға жаралған халық. Біз экономика дегенді басқа нәрсені көп түсіне бермейміз. Біздікі только алға қойған мақсатымыз ән айту. Қазақтың әнін жақсылап әйтеуір халықтың құлағына жеткізсек, әйтеуір ел бағаласа, әйтеуір жұрттың көңілінен шығып жүрсек,
Құдай қаласа, ол менің жұлдыз болуыма ешкімнің күмәні болып жатқан жоқ. Қазақстанда өзімнің орнымды табамын деп ойлаймын. Тағы бір сұрақ. Сол біз теледидардан көргенде тағы оңтүстік Қазақстан облысынан Тұран тобы барды. Түркістаннан Тұран тобы деп өздерін солай атады. Ал сол Бақыт пен Бақытжан мен Асылжан осы біздің Шымкенттік бауыржан студенттер. Солардың өнері туралы, яғни өзіңнің жерлестерің туралы не айтар едің? Жақсы дуэт олар. Мықты өлең айтады. Негіз. Адамды айтады екен ғой. Біздің оңтүстік қояқта қазір енді оңтүстік көп бардық, бір кісі де қорғадық. Оларды да енді еңбегін жерге тастаған жоқ. Но қазақтың әнін жақсылап, мынау жұрттың құлағына жеткізген үшін оларға да алтын қобыз берді. Алтын қобыз беріп, қаланың әкімі. Негізі жігіттер жаман қайтқан жоқ. Бірақ Түркістан болып шықты, Шымкенттің атынан жалғыз өзім шықтым ғой мен, не керек. Тағы бір сұрақ. Нұрлан, сен қалай ойлайсың, сол жердегі әділқазы мүшелері барлық, яғни орынды, жүлделі сыйлықтарды әділ шешті ма? Ол жағын айту қиын. Неге? Ол жағын айту қиын. Әркімнің өзінің жерлесі бар, өзінің адамы бар, әкеп отқан ниеттеніп. Мысал, менде біреулер алып барған енді, сояқа. Қалай айтсақ болады, жаңадан шығып келатқан адамға қиын ғой негізі. Бірақ мен ойламаймын, бізде қазір әділ шешілсе, шешкенті өздері арасында, бірақ көбісі өйтіп ойлаған жоқ негізі. Ал сен өзім жеңіске жетемін деген үміттемедің? Жеңіске жетемін деген үміт. Барлығы сол үміттен барады ғой. Барлығы үмітпен барады. Жеңіске жетсем екен, осы айтыр, әбір әке болса Шымкенттің атына кір келтірмей, осы жақсылап шығып, жақсы әніңді жақсылап айтып шықсам деген арманды. Қалай айтсам болады? Мен орындадым өзім. Айтыр, ниетімді ақтадым. Барғанда айтыр, бәрі бағалады. Дариға апай бағалағаннан кейін ол мен үшін ұласқан бақыт енді. Мен жаңа сұрағымды толықтырып өтейін. Саған берген тұлпарды өзіңе сыйлаған кезде, сый ретінде, жүлде ретінде орындаушыға, жас орындаушыға, сонда сен үшін күтпеген нәрсе болған жоқ қой сонда? Яғни сен сенімді тұрдың ғой өзің жеңісіңе? Жоқ, мен білмедім. Білмедім. Мен өзім қобалжып қалдым. Бірінші алғашқыда шыққанда. Біраз оқымай тұрып, оқып-оқып, сонан кейін Шымкенттен келген осындай Нұрлан деген жігіт дегеннен кейін, мен сонда сезініп, прям жүрегім жарылып кете жаздады қуаныштан. Бірақ көбісі айтты, ең жақсы приз, ең жақсы. 8 жылда бәлі айтып отырмын ғой, бұндай приз бұрын соңды болған емес. Әйтеуір, Шымкент қай жерде болса да алда келеді ғой. Алғаш істейді, алда келеді. Шымкенттің әншілері жерде қалмайды жерде. Бірақ оларға қолдау керек қой. Қолдау керек. Қолдау керек. Қолдау болса болды. Әйтеуір ешкім-ешкімді алдамай, мынау ел ағалары айтқан нәрселерін істеп тұрса, жаман болмас еді. Тағы бір алдын ала қойылған сұрақ, алдағы уақыттағы жоспарың қандай? Шәмші ағамыз айтпақшы, мақсат көп дейді ғой алға қойған. Сол себеп мынау Сейдулла Байтереевтің Құдай қаласа конкурсына барып, қонақ болып, жақсылап ән айтып, өзімізді тағы да жақсы жағынан көрсетіп, барлық жақтан қонақтар келеді. Көп қонақтардың алдында өзімді өзім көрсетсем ба деймін, жақсы жағынан. Және де алға қойған мақсат көп, жаңа әндер жазу керек. Барлық нәрсе қаражатқа келіп тіреледі ғой, не керек? Қаражат болса жұлдыз болудың қаражатың болса, 90% қиналсаң, хотя бы 10% жағынан қаражатпен көмектесіп тұрса, жұлдыз болу оңай екен негізі. Басқа айтарым жоқ. Рахмет. Мені келіп қалды шығатын уақыт деп, сол ғой, уайымдайдың бәрі уайым. Ал конкурс біткеннен кейін үшін ол жаман нәрсе емес деп ойлаймын. Сол соң. Сары ғой. Өмір сүріп отыр дедім.
Жылай бергенде бір бір нәрсе бермей деген негізі. Бұл сұлу тұлпардың... Бұл сұлу тұлпардың Нұрлан Еспанов ағамызға Дариға Назарбаеваның өзі табыс етті. Жас қанатқа қатысқан талапкерлердің барлығы бұл тұлпарды қазақстандық Оскар жүлдесі деп атады. Сонымен Нұрлан... Нұрлан, через 3 часа приходишь. Да, қанат алғанан көрім, алғанын жын. Бұл сұлы тұлпарды Нұрлан Еспанов ағамызға Дариға Назарбаеваның өзі табыс етті. Жас қанат байқауына қатысқан талапкерлердің барлығы бұл тұлпарды қазақстандық Оскар жүлдесі деп атады. Сонымен Нұрлан, бұл тұлпардың құны 2000 долларға теңеледі деген естуіміз бар, ол рас па? Рас. Бірақ бәрінен бұрын, айтады ол кішкентай қанат алғаннан гөрі ер жігітке тұлпар сыйлаған жүзде жақсы деп. Бұны алған кезде жүзде қобалжып, көзге жас келіп, бір ерекше бір қуанышта болдым. Ал сен сахна төрінде тұрғанда саған, мысал үшін, Дариға Назарбаеваның тұлпар сыйлық бергенде сенің көңіл күйің қандай болған? Майтып қобалжып, көзге жас алып, бір қуаныш сезім пайда болып ерекше. Қуандық, мынау оңтүстік маған ашып берген сенімді ақтадым дегендей өзіме бір ыстық былай лебіз келіп, барлығы мақтап, осы Қазақстанның Оскары деп барлығы қуанып, құттықтап, жақсы лебіздерін айтып, басқа ешнәрсе нәрсе айта алмаймын, қобалжып. Нұрлан, сенің ең сәтті арманың бар ма? Ең сәтті арманым Азия дауысына шығып, өзім көрсету, орын алмасам да. Бір шығып әйтеуір намысты қорғап, өзім сол жақта көрсетсем. Одан басқа асқан бақыт жоқ біз үшін, әншілер үшін. Әйтеуір халық ел еңбегімізді бағаласа, сол біз үшін бақыт. Нұрлан, сенің негізгі мамандығын аспапшы деген естуіміз бар, ол рас па? Аспапшыны оқып бітірген училищеде, бірақ музыкалық мектепте де 5 жыл оқып жәндегі домбыра мамандығын бітірген, прям диплом бәрін алып, негізі мынау айтады ғой, адамның пешенеңін не жесе соны көресің дейді ғой, соны көріп жатырмын, жаман жақсы. Ал сенің ең сүйікті тағамдарың? Ең сүйікті тағам? Ауқат таңдамаймын. Неге? Қазіргі заманда болмайды деп ойлаймын таңдауға. Не? Қандай тағамдарды жақсы көресің? Жақсы дайындалған тағамның бәрі жақсы ғой негізі. Әркім оны сезіне білсе, аспазшы шын көңілмен істесе, шын көңілмен жеу жағын қатырамыз. Ал зайыбыңыз үйде болмаған кезде өзіңіз тағамдарды дайындауға тұра келеді ғой, сонда қандай тағамдарды таңдайсыз? Тұқым қуырам. Тағам үйленгелі бір тағам дайындаған емеспін, сөзінің шыны керек. Туысқандар бар, жолдастар бар, әйтеуір. Ал үйленгенге дейін? Үйленгенге дейін. Тұқым қорғанбыз. Үйдің бәрін асырадық қой. Тамақтың бәрін істей беремін ғой негізі мен. Енді оны мақтанып жататын мұрша жоқ. Бірақ та қазіргі таңда тамақ істеуді ұмыттым. Болашақта әйтеуір қайтадан үйреніп істеймін ғой. Қиындық басқа туып тұрса, ондайдан қашпаймыз. Болашақта кім біледі? Өстіп әнші болып жүріп, бүргін палау басып кетеміз ба тойда. Аспазшы болып. Өмірде бәріне дайын тұру керек екен ғой. Негізі алма кезек бәрі. Әйтеуір осы кішкентай берілген өмірді жақсылап өмір сүріп, әйтеуір қорғайтын жерде қорғап намысты. Ел намысын арқалап, әйтеуір әбүйірлі болып жүрсек болды. Ал екі балаңыздан қандай үміт күтудесіз? Ән шығмаймын. Неге? Себебіңіз әншінің өмірі қиын. Пешенесіне не жасаса соны көрсін. Бірақ әнші қылмаймын. Сол мен айтарым. Сіздің ең сүйікті Олжас деген ер... Олжас па? Нұрлан, сіздің ең сүйікті Олжас деген балаңыздың ең алғашқы сөзі қандай болған? Ең алғашқы сөзі апа. Апа? Ал кейін? Бұдан кейін мама ғой. Папа деп айтпайды олар әлі. Неге? Мен өйткені
шынымды айтсам өзімді әлі семьям бар деп ойламаймын, өйтіп сезінбеймін. Менің ойым бәрі ән ғой. Ән айтсам, әйтеуір жыр жазсам, әйтеуір өмірдің бәрі өсіп өте жаман емес негізі. Бірақ баламды болашақта специальностын дейді ғой, мамандығын, басқа мамандық беріп, ләжі болса, өмірде өзінің орын тапса. Бұл әнші деген халық, қалай айтсақ болады, цыгандар сияқты ғой. Бұлай жүреді, бұлай жүреді, қай жерде өнер, қай жерде той. Ал мен баламды бір жерде отырып, жақсымыз десе ма деген ойдамын. Нұрлан, енді сәл-пәл тақырыбыңды өзгерейік. Сенің алғашқы махаббатың болған ба? Бұл барлығында бар ғой ондай алғашқы махаббат. Әншілерде тем более қанша махаббат болады. Мынау махаббат болғанда қалай? Шын сүйген жар біреу ақ, ал алғашқы махаббат туралы көп өлең айтамыз ғой біз. Алғашқы махаббат болды, сөзін шыны керек. Сейчас. Нұрлан, сенің ең алғашқы махаббатың болған ба? Болған. Барлық адамда болады деп ойлаймын мен алғашқы махаббат. Алғашқы махаббат туралы әнде жазғанбыз, жырда жазғанбыз, хаттар жазып, небір уайым. Кейін соңды бәрі өтеді де кетеді ғой, өткенше кеткенше. Әйтеуір жарымызды, сүйікті жарымызды таптық қой. Сол алғашқы махаббатының аты, есімі кім? Оны мен жасыра алмаймын. Оны жасырмай айтайын енді. Шын сүйген адам жалғыз. Ол шын аты Рабиға деген қыз болған.